Кеше елорда әкімі Алтай Көлгінов қалаға қатаң режимдегі карантин қайта енгізілуі мүмкін екенін ескерткен. Жол жөндеу және абаттандыру жұмыстарымен танысқан ол көшеде жүрген халықтың қарасы көп екенін айтқан. Кейбіреуі маскада тақпай қауіпсіздік қағидаларын ұмытқан. Сол себепті қала басшысы көпшілікті тәртіпке бағынуға шақырған еді. Дегенмен бүгін денсаулық сақтау басқармасының басшысы шаһарда жағдай біршама тұрақты екенін хабарлады. Мәселен, кеше вирус жұқтырған 36 адам анықталған. Яғни күндік өсім 3%-ға жетпейді. Ал ауырғандардың өсімі 5-7%-дан асқан кезде ғана карантин қайта күшейтілуі мүмкін. Соңғы ақпаратқа сәйкес, елордада коронавирусты 1287 адам жұқтырған белгілі болды. Ауырғандардың 47%-ы бүгінгі таңда жазылып 14 күндік үй карантинге жіберілді. Қазіргі таңда ауруханаларда 10 науқас тұрақты ауыр халде. Оның екеуі жасанды өкпе желдеткішіне қосылған.